Алматыда жарқын болашақ қазақ тілі олимпиадасының жеңімпаздары марапатталды. Былтыр қазан айында басталған байқау бүгін өз мәресіне жетті. Жарыс аудандық, облыстық және республикалық кезеңге бөлінген. Олимпиадаға еліміздің 14 облыстан 5000-нан астам оқушы қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, олардың тең жартысынан астамы өзге ұлттың балалары. Жарқын болашақ олимпиадасына қатысушылар тілші, әдебиетшілер, жас ғалымдар, жазушылар, сөз шеберлері және әнші бұлбұлдар атты аталымдар бойынша бақ сынады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерге еліміздің бірқатар жоғары оқу орындарының білім гранттары тапсырылды.